Биыл ек қызмет пилоттық жобасына тағы 22 бейінді ведомства қосылды. Соның арқасында Батыс Қазақстан облысында 9 адам мемлекеттік қызметке онлайн орналасқан. Жобаның тиімділігін тілшіміз айтып береді. Жарты жыл бұрын Ерік Жұматаев мемлекеттік қызметшілер қатарын толықтырды. Ол үйден шықпай-ақ интернет портал арқылы жұмысқа орналасты. Іріктеудің үш кезеңінен де сәтті өткен. Қазір бөлімнің бас маманы болып қызмет атқарады. Күн сайын өңір тұрғындарына құқықтық мәселелер бойынша кеңес беріп, шешуге көмектеседі. Конкурстық іріктеудің тиімділігі бұл ашықтық және де адами фактордың мүлдем болмауы және де әділдік. Үміткер өзіне ыңғайлы уақытты, ыңғайлы күнді таңдайды. Және де ең тиімдісі, ешқайда барып құжаттасудың қажеттілігі жоқ. Барлығы интернет порталда онлайн түрде өткізіледі. Осындай тиімді жоба аясында аймақта тағы 8 адам жұмысқа орналасты. Интернет порталдағы жаңашылдықтар үміткерлерге зор мүмкіндік береді. Департамент басшысының айтуынша, егер бұрын конкурстық іріктеу бір айға жоқ созылса, қазір 10 күннің ішінде шешіледі. Қажетті құжаттар санында қысқартылған. Құжат тапсыру рәсімінен бастап, тестілеу рәсімі, сосын әңгімелесу сағатының барлығы видео байланыс арқылы жүргізілетін болады. Бұл өз кезегінде үміткерлерге өз уақытын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді және кез келген жерден, кез келген уақытына, өзінің ыңғайлы уақытында тестілеуге, әңгімелесу сатысына қатысуға мүмкіндікке ие болады. Бұл өз кезегінде жаңағы платформаға тіркелген сәттен бастап әр үміткерге тиісті ID номер беріледі. Сол ID номермен конкурстық рәсімдер өтетін болады. Қазір өңірде мемлекеттік қызметте 4000-нен астам адам еңбек етеді. Десе де әлі 165 орын бос тұр. Сала мамандары іріктеудің жаңа форматы кадрлық мәселелерді шешіп, сапалық құрамды жақсартуға ықпал ететіндігіне сенім білдірді. Абзал Балтабаев, Альбина Құмарғалиева, Ербол Мендіғалиев, Елдар Аюпов, Оралдан 24 кезі.